Кеш жарық, құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Агрономия және орман шаруашылығы кафедрасының Қазақстанның солтүстік облыстары үшін жоғары білікті мамандар даярлау мақсатында қарқынды жұмыс жасап жатыр. Осы факультет өзінің бейіні бойынша солтүстік Қазақстанда алдыңғы қатарлы факультеттердің бірі болып табылады. Осы және өзге көкейімізде жүрген сауалдарымызға агрономия және орман шаруашылығы кафедрасының меңгерушісі Фариза Қайырғалиқызы Мұқанова жауап береді. Фариза Қайырғалиқызы, студиямызға қош келдіңіз. Осы факультет жайлы, өзіңіздің осы қызмет жасап жатқан факультетіңіз жайлы және осы факультеттің ауыл шаруашылығына бейінде қандай мамандар дайындайды, сол жөнінде толығырақ айта кетіңізші. Жақсы, сәлеметсіздер ме? Бізде агротехнологиялық факультет 2018 жылғы 1 қыркүйекте құрылған болатын. Оған дейін ауыл шаруашылығы кафедрасы болып, жағрафия жаратылыстану факультетінің құрамында болған, әкімдіктің сұрауымен бөлек факультет ретінде құрылды. Жалпы ауыл шаруашылық бағытындағы агрономия, өсімдік қорғау және карантин, биотехнология, азық-түлік өнімдерінің технологиясы, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы, орман ресурстары, орман шаруашылығы мамандықтары бойынша даярлайды. Факультетте 2 кафедра бар, олар агрономия және орман шаруашылығы кафедрасы және де азық-түлік қауіпсіздігі кафедралары. Осы бағыттағы мамандарды даярлауды жүзеге асырады. Сонымен қатар магистратура бағыты бойынша агрономия, биотехнология, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандықтары бойынша магистранттарды даярлауды жүзеге асырады. Бұл заманауи зертхана Қытай орман шаруашылығы институтымен бірлесе ашылған. Енді өңір студенттері мен көршілес елдің азаматтары бір-бірлерімен тәжірибе алмасып, түрлі зертханалық жобалар жасайлады. Зертханада қазіргі уақытта картопты микроклоналды көбейту және оның вирусын анықтау жұмыстары жүргізілуде. Бұл лаборатория тек қана ғылыми жұмыстарға ғана емес, сонымен қатар студенттердің, магистранттардың курстық, дипломдық жұмыстарында, сабақ барысында қолдануға өте қажет лаборатория. Заманауи микроскоптар әкелінді, ол жерде біз басқа да өсімдіктердің ауруларын анықтай аламыз, бактериалдық ауруларын, саңырауқұлақ ауруларын. Зертханаға тек микроскоптар ғана емес, климат камера, стеллаждар, тағы да басқа құрал жабдықтар әкелінген. Бұл жерде жас ғалымдар тек өсімдік бактерияларын анықтамай, олардың түйнектерінен жаңа өсімдік өсіреді. Ал мына жерде қоректік орта жасалады. Ол ұлпалардан жаңа өсімді шығару үшін қажет сұйықтық. Бұл жерде біз ең алдымен қоректік ортаны дайындау үшін өшенді өшеп аламыз. Ол үшін қоректік жалпы ортаны дайындау үшін біз ең алдымен агар-агар, микро-макро элементтер, сахарозалардың барлығын өлшеп алып, арнайы ыдысқа саламыз. Кейін сумен араластыру арқылы қоректік ортаны дайындаймыз. Ал бұл қоректік орта белгілі бір температурада газда қайнатылады. Кейіннен арнайы камераларда спиртпен залалсыздандырылады. Содан соң оған ұлпаларды салып, өсінділер дайындалады. Өсімдік ұлпалары мынадай арнайы қоректік ортаға салынғаннан кейін климат камераларға қойылады. Олар бұл жерде 10-15 күн тұрады және ылғалдылығы 60, ал ауа температурасы 18-20 градус болу керек. Кейіннен тамырлары шығып дайын болғаннан кейін арнайы стеллаждарға ауыстырылады. Ал стеллаждарда тамыры шыққан өсімдіктерге әрі қарай күтім жасалып, күн жылығанда арнайы жеке жайларға отырғызылады. Айта кетейік, мұндай заманауи құрылғылармен жабдықталған зертхана Қазақстанда тек санаулы ғана. Факультеттеріңіздегі ұстаздар құрамы қандай, сол туралы айта кетіңізші негізі? Факультеттегі профессорлық оқытушылық құрамға кет тоқталатын болсақ, бізде профессорлар, PhD докторлар, ауыл шаруашылығы техника ғылымдарының кандидаттары, сонымен қатар магистранттар, жас мамандар қызмет атқарады. Және де бізде тәжірибелік, өндірістік тәжірибесі мол 30 жылдан астам мамандар да осы факультетте бізде сабақ береді студенттерге. Тәжірибесі мол, бұрыннан істеп келе жатқан дейсіз ғой. Енді сіздердің факультеттеріңіздің тамамдаған түлектер қайда барып жұмыс істейді?
қандай салаларға барады? Осы жөнінде айта кетсеңіз. Бізді тілектеріміз ауыл шаруашылығы бейіндегі бағытындағы мекемелерде, ғылыми зерттеу институттарында, фитосанитарлық диагностикалау және де жобалау мекемелерінде, мал шаруашылығы бейіндегі мекемелерде, сонымен қатар орманды қорғау бойынша мекемелерде, ұлттық парктер мен қорларда қызмет атқара алады. Жалпы ауыл шаруашылығы бағытындағы тілектердің, мамандардың жұмыс істеу аясы кең, өйткені олар оқуды аяқтағаннан кейін өз мамандықтары бойынша мекемелерде, жаңағы атап өткен ғылыми зерттеу институттарында басшылық қызметте қызметке орналаса алады. Және де осы кезге дейін айта біздің осы факультетті аяқтаған түлектеріміз сәтті қызмет атқарып келеді. Сіздерді мамандар даярлап жатырсыздар ғой, сол шетелдік тәжірибені қолданасыздар ма? Мысал келтіре кетіңізші. Шетелдік тәжірибе әрине қолданамыз, өйткені бізде жалпы даму үшін, сапалы білім беру үшін біз үнемі шетелдік тәжірибені қолдануға тырысамыз. Бізде қазіргі кезде Қытай Халық Республикасымен жақын және де алыс шетелдік жоғарғы оқу орындарымен көптеген серіктестік қарым-қатынас, ынтымақтастық қарым-қатынас дамыған. Мысалы айтатын болсақ, жаңа атап өткен Қытай Халық Республикасы, Болгария, Израиль, Италия, Ресейдің Түмен, Омбы, Калуга сияқты қалалары, сонымен қатар біздің еліміздің жоғарғы оқу орындарымен қарым-қатынастар дамыған. Сол жақтың тәжірибелерін қолдануға тырысамыз үнемі, және де ол жақтан бізде дәріскерлер біздің студенттермен, магистранттарға және де оқытушыларға дәріс сабақтарын келіп үйретіп жатыр. Негізі қазір қашықтан оқытуда да, қазіргі кезде қашықтықтан оқыту кезінде де осы алдыңғы қалыптасқан тәжірибе жалғасын табуда. Бізде түрлі семинарлар, вебинарлар өткізіледі, және де халықаралық тәжірибелік конференцияларға өткізу барысында да бізде шетелдік тәжірибені қолданамыз, және де біздің студенттеріміз бен магистранттарымыз сол жердегі тәжірибелік конференцияларға қатысу арқылы шетелдік тәжірибемен танысады, және де өздерінің ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижесінде көрсетуге мүмкіндіктері бар. Мамандарды даярлау саласында кімдермен ынтымақтастық жасайсыздар? Жаңа айтып жатырсыз ғой, ынтымақтастық жасаймыз деп. Және бұл жерде қандай да бір қиындықтар туындай ма негізі? Ынтымақтастық, жалпы бізде ынтымақтастық Солтүстік Қазақстан облысы бойынша, жалпы мекемелермен, сонымен қатар жаңа атап өткен шетелдік серіктес жоғарғы оқу орындарымен ынтымақтастық дамыған. Қиындықтар айтарлықтай бізде қиындықтар жоқ, өйткені қазіргі кезде осы ынтымақтастық жақсы дамып келеді, жақсы жұмыс жасап жатыр. Бізде оқу сабақтары көбінесе кафедра бөлімшелерінде өтеді. Ол кафедра бөлімшелері бізде Солтүстік Қазақстан облысында орналасқан жалпы ауыл шаруашылығындағы, мал шаруашылығы бағыты бойынша қызмет ететін мекемелермен біз жұмыс жасаймыз. Ол жерлерде студенттер теориялық білімді, егер де мысалы университет қабырғасын алатын болса, тәжірибелік білімді олар сол мекемелерде көруге, өз қолдарымен жұмыс істеп көруге мүмкіндіктері бар. Ол кафедра бөлімшелері студенттерге теориялық алған білімдерін тәжірибе жүзінде бекітуге өте жақсы септігін тигізіп жатыр. Атап өтетін болсақ, бізде студенттер жаңа айтып өткен кафедра бөлімшелері, олар тек қана өндірістік тәжірибеден емес, сонымен қатар оқу сабақтары бойынша факультетте құрылған кестеге сәйкес кафедра бөлімшелерінде арнайы оқу сабақтарын өтеді. Ол жерде енді тәжірибелік және де зертханалық сабақтар өткізіледі. Және де ол жердің мамандары да бізде студенттерге сабақ өткізуге қатысып жатады. Өйткені ол өте маңызды, себебі студенттер сол жерде өз білімдерін көрсетеді, үйренеді, білімдерін толықтай бекітеді, жетілдіреді, шыңдайды. Және де сол жерде қалып, әрі қарай өзінің қызметін жалғастыруға да мүмкіндіктері бар. Сондықтан да ол жердегі мекеме басшыларының да қызығушылығы бар. Студенттерге деген бізді шақырады, студенттерімізді көрсін, көруге, және де әрдайым ашық. Жалпы облыстағы барлық бағыттағы шаруашылықтар мен мекемелермен бізде қарым-қатынас жақсы дедік қой. Сол жердегі
башлық әрине бізге қолдау көрсетуге әрдайым дайын деп айта аламыз. Өйткені барлық жағдайларды жасап жатыр. Ал енді мына оқу барысында сіздердің студенттеріңіз мына академиялық ұтқырлық бойынша оқи ма, академиялық ұтқырлықты пайдаланасыздар ма? Академиялық ұтқырлық бағдарламасы бізде өте жақсы деңгейде дамып жатыр деп айта аламыз. Себебі бізде академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша ішкі және де сыртқы академиялық ұтқырлық деген бар. Ол деген біздің студенттер басқа оқу орындарына бір семестрге, яғни жарты жылға барып оқи алады. Және де басқа университеттің студенттері де біздің оқу орындағы дәріскерлердің білімін алуға мүмкіндіктері бар. Ауысып келіп оқиды. Бір семестр көлемінде басқа оқу орнының дәріскерлерімен, мұғалімдермен, профессорлық оқытушылық құрамымен танысып, солардың білімдерін алуға мүмкіндіктері бар. Және де бізде тек қана студенттер емес, сонымен қатар оқытушылар арасында да ондай тәжірибе бар. Қазіргі кезде бізде Семей университетінен және де Алматы университеттерінен дәріскерлер біздің студенттерге қазір қашықтықтан білім беріп жатыр. Ол да бізде академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша. Және де академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша бізде студенттеріміз тек қана Қазақстанның жоғарғы оқу орындарына ғана емес, сонымен қатар енді былтырғы жылдарды, биылғы жылды айтып өтетін болсақ, Қытай Халық Республикасына, Белоруссияға, Словакия, Ресейдің көршілес жатқан жоғарғы оқу орындарына барып академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша білім алып келген. Ондай студенттеріміз бізде көп, жеткілікті, және де олардың алған әсерлері де ерекше. Себебі ол жерден олар басқа профессорлық оқытушылық құрамның дәрістерін тыңдау, ол да бөлек тәжірибе, бөлек маңызды оларға, ерекше болып саналады. Ұтқырлықтың да осындай пайдасы көп дейсің. Пайдасы өте көп, иә. Сіздерде жұмыс істеп жатқан саланың тиімді жақтары қандай негізі? Тиімді жақтары бізде көбінесе ең бірінші атап өтетін болсақ, ол Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының нәтижесі бойынша бізде мамандықтарымыз агрономия, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы мамандықтары 2 жыл қатарынан бізде бірінші орында еленіп келеді. Ол да бізге өте үлкен жетістік. Сонымен қатар басқа аталған мамандықтар бойынша да екінші, үшінші орындарды еленіп келеді. Ол дегеніміз, ол жерде бағаланатын негізгі критерийлер бізде түлектердің жұмысқа орналасу пайызы және де жалақы мөлшері. Сол көрсеткіштер бойынша біздің түлектеріміз жоғары деңгейде және де осы өткізген мысалы рейтингтердің нәтижесі бойынша алдыңғы орындарды еленіп тұр. Ал енді негізгі оқудан басқа сіздердің студенттеріңіз тағы немен айналысады? Айтады ғой, іс-шаралар, қосымша факультативтер деген сияқты. Сосын салауатты өмір салтын ұстануда. Салауатты өмір салтын ұстану бойынша бізде студенттер спорт университетте, сонымен қатар факультетте өткізілетін көптеген іс-шараларға, соның ішінде спорттық іс-шараларға белсенді қатысады. Осы уақытқа дейін бізде мысалы түрлі ойындар, волейбол ойындары, баскетбол ойындары, шаңғы тебу сияқты, жүзуден де бізде түрлі іс-шаралар өткізіледі. Солардың барлығына студенттер және де профессорлық оқытушылық құрамда бізде белсенді қатысады. Өйткені салауатты өмір салтын ұстану, сол жағдайды әрі қарай дамыту, бізде факультетте өте жақсы деңгейде дамып келе жатыр. Осы уақытқа дейін де болды бізде. Көптеген іс-шараларға қатысады, жүлделі орындарды да еленіп келеді. Және де содан басқа бізде университетте ұйымдастырылатын, университетте қызмет ететін қазіргі кезде түрлі ұйымдар бар. Театрлар, екі тілде бізде Шаңырақ театры, Пилигрим театры, сонымен қатар көңілді және тапқырлар клубы бар, КВН және Жайдармания соларға қатысады. Және де басқа да би үйірмелеріне белсенді қатысып келеді. Ол да студенттердің мысалы оқудан тыс өздерін жетілдіру, шығармашылық жағынан жетілдіруге септігін тигізіп келеді.
Расында да енді мына салауатты өмір салтын негізі насихаттау жастардың қолында ғой. Насихаттау. Ал енді мына олимпиада деген сияқты ғылыми жобаға студенттер қатысып тұра ма негізі? Иә, әрине олимпиадалар, ғылыми зерттеу жобалары міндетті түрде қатысады бізде студенттер. Сонымен қатар бізде сынуы деген бар, студенттердің ғылыми орталықтары. Бізде факультетте агробиоқорғау студенттердің ғылыми орталығы жұмыс жасайды. Ол жерде бізде студенттеріміз оқу барысында сабақтан тыс бөлек тақырыптарға өздері сондай зерттеу жүргізеді. Зерттеулер, сол зерттеулердің нәтижесімен бөліседі бір-бірімен. Ол да студенттер арасында тәжірибе алмасуға өзінің септігін тигізеді. Және де олимпиадалар, я халықаралық олимпиадалар, республика бойынша өтетін олимпиадаларға да қатысып келеді. Жыл сайын қатысады. Және де жүлделі орындарды иеленіп келеді. Сонымен қатар бізде студенттер жас проект Erasmus Plus, я және де ауыл шаруашылық министрлігі өткізетін түрлі гранттық байқауларға да қатысып келеді. Ол жерлерде де өздерінің білімдерін көрсетіп, тәжірибелерімен алмасып келеді. Және де атап өтетін жағдай бізде мысалы шаруашылықтары бойынша, я жалпы ауыл шаруашылық бағыты бойынша John Deere компаниясы бізде бірнеше жыл қатарынан байқаулар ұйымдастырып келеді. Сол байқаудың нәтижесінде олар жыл сайын жүлделі орындарға ие болады. 2018 жылы бізде Данин Виктор деген студентіміз Германиядағы осы John Deere компаниясының негізгі компаниясының өзіне жолдама ұтып алған болатын. Республика бойынша бірінші орынды иеленді. Сол жерге тегін саяхатқа бару мүмкіндігіне ие болды. Ол жердің техникасымен, жұмыс істеу барысымен танысып келді. Және де қазіргі уақытта осы облысымыздың шаруашылығында қазір басшылық қызметті атқарып жатыр. Ол да студенттің білім деңгейін көтеру үшін, тәжірибесін толықтыру үшін жасалған жақсы бастама қадамдар деп айтуға болады. Осы гранттарға, байқауларға қатысудың нәтижесінде алған тәжірибесінің нәтижесінде олар ертең өздері маман болып қалыптасуына жалпы септігін тигізіп келеді. Бізде биыл орман ресурстары, орман шаруашылығы, агрономия, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы және де азық-түлік өнімдерінің технологиясы мамандықтары бойынша тамамдайды. Себебі бізде өсімдік қорғау және карантин биотехнология мамандықтары 2009 жылы ғана ашылған болатын. Бакалавр дайындау бағыты бойынша осы мамандықтар аяқтаған студенттер алдағы уақытта атап өткен манағы орман қорғау парктерде, ұлттық қорларда және көгалдандыру мекемелерінде жұмыс жасай алады. Ауыл шаруашылығы бағытындағы барлық мекемелерде, яғни кіші үлкен шаруашылықтарда және де ауыл шаруашылығы мекемелерінде өсімдік қорғау және де анаға айттық фитосанитарлық диагностикалау мекемелерінде, территориялық комитеттерде қызмет атқара алады. Ал енді өзіңіз алда қандай мақсат жоспарларыңыз бар? Сол жөнінде айта кетіңізші. Жалпы жоспарларға тоқталатын болса, өз басыма келетін болса, алдағы уақытта осы ауыл шаруашылығы бағытындағы мамандарды даярлауға қазір енді даярлап жатырмыз. Соның деңгейін жақсарту, сапасын жақсарту, я ол үшін бізде түрлі университетте іс-шаралар ұйымдастырылады. Ол яғни біліктілікті арттыру курстары, я тағылымдамадан өту бойынша осындай іс-шаралар ұйымдастырады. Тағылымдамадан мен өзім 2019 жылы Польша мемлекетіндегі Яновроцлав қаласында орналасқан Агрос компаниясында 40 студентпен бірге барып тағылымдамадан өтіп келдім. Қанша уақыт болдыңыздар ол кезде? Ол жерде біз 5 ай көлемінде мен тағылымдамадан өттім, бізде студенттер өндірістік тәжірибе өтті. Ол жерде енді алған әсерімізді әрине сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес, өйткені біз Қазақстан жалпы елімізден ең алғашқы жоғарғы оқу орнының студенттері болып бардық. Ол жерге сонымен қатар бізде блога бағдарламасы бойынша Германиядағы орналасқан экологиялық таза өнімдерді өндірумен айналысатын мекемелерде бірнеше жыл қатарынан студенттер бізде өндірістік тәжірибеден өтуге барып жүр. Ол жерде 6 ай көлемінде барып келеді және де
бір емес бірнеше рет барып келген студенттеріміз де бар. Өйткені бірнеше рет барудың себебі, яғни ол жерде жағдайлар жасалған, ол жерге баруға олардың ынталары бар. Және де енді барлық жағдай жасалғасын, олардың мүмкіндіктері бар бірнеше рет барып өтуге. Тәжірибе алмасу, иә. Ал Польша мемлекетінде біз барғанда, біз мысалы ауыл шаруашылық көбінесе ол жерде көкөніс дақылдарын өсірумен айналысады. Көкөніс дақылдарын жалпы отырғызудан бастап, көшеттерін отырғызудан бастап, өнімді дүкен сөрелеріне дейінгі жеткізуге дейінгі барлық процестермен таныстық. Ол да өте жақсы мүмкіндік, өйткені басқа технология, басқа әдістер бар, иә, олардың жинау бізді күнделікті көріп жүрген әдістерден басқа дейсіз ғой. Мүлдем, иә, басқа. Әрине, талаптары ұқсас, бірақ оларда басқа техника, басқа агротехникалық шараларды үйреніп келдік, иә. Және де бізде ол жерде аптасына екі рет тегін ағылшын курстар өтті. Және де жоғары оқу орындарына жақын жерде орналасқан жоғары оқу орындарында біз ағылшын тілінде дәріс алдық, және де тәжірибе сабақтарына қатыстық. Ол да студенттердің білімін жетілдіруге, ағылшын тілін меңгеруге деген ынталарын арттырды, иә. Сол жерде әрі қарай білім алуға, көруге деген ынталарын тудырды. Мамандыққа деген өздерінің сүйіспеншілігін оятуға жалпы осындай атқарылатын іс-шаралардың тигізетін үлесі зор деп есептеймін. Өйткені ол жерде мысалы тек қана ол білім алған жоқ, тәжірибе үйренген жоқ, сонымен қатар оларда екі апталық тегін бізде демалыс уақыты болды. Ол демалыс уақытында олар жалпы Европаны 90 күн ішінде аралауға мүмкіндік алды. Саяхаттап, көріп, қызықтауға дейсіз ғой. Бар, иә, Италия, Германия сияқты барлық ірі қалаларды саяхаттауға мүмкіндіктері болды. Және де аралап қайттық. Студенттер бізде көп жерлерді көрді. Ол саяхатта өзіндік бір әсері бар. Әрине. Өйткені бізде оқып жүргенде ол бір бөлек, өндірістік тәжірибемен саяхатты, иә, жалпы білімді, білім алуды барлығын ұштастыру өте жақсы. Иә, қазіргі студенттерге берілген мүмкіндіктер. Біздің кезімізде мысалы ондай мүмкіндіктер өте аз болды. Сондықтан қазіргі студенттерге айтатымыз, ондай берілген мүмкіндіктерді қолдану, әрі қарай дамыту, білімдерін шаруашылықта, иә, басқа да мекемелерде өздерінің тәжірибелерін жетілдіру және де меңгеру олардың барлығын. Алған, мысалы, университетте алған білімдерін, дағдыларын барлығын шыңдау болып табылады. Ал енді былтырғы жылдар енді індет кедергі жасады, биылғы жылдарда міне. Ал енді келесі жоспарда бар ма осындай тәжірибелерге балаларды аттандыру? Әрине, ол жоспарда бар. Енді қазіргі індетке байланысты кішкене ол жұмыстар тоқтап қалды. Бірақ студенттердің қызығушылықтары бар ол жерге, өйткені ол жерде мысалы олар барып келген студенттердің әсерлерімен танысады, иә. Олар да мысалы айтады, иә, біз ол жерде көрдік, осындай мүмкіндіктер бар, барыңыздар деген сияқты. Солардың барлығын көру арқылы оларда бір қызығушылықтары бар деп ойлаймын, өйткені бізде былтырғы жылы жазылған бірнеше студенттер бар, иә. 50-ден астам студенттер мысалы өздерінің қызығушылықтарын танытқан болатын Германия және де Польша мемлекетіндегі экологиялық таза өнім өндірумен айналысатын компанияларға барып жұмыс істеу. Мысалы ол кезде тағы бір айтатын жағдай, олар мысалы тек қана тәжірибе өтіп қойған жоқ, сонымен қатар оларға жалақы да төленді. Жалақы мөлшері аз емес, мысалы бір айда 350 мыңнан 600 мыңға дейін жалақы алу мүмкіндіктері болды. Өзіміз де сол жерде бірге өндірістік тәжірибе өту барысында жұмыс та істедік, үйрендік та, саяхаттадық та, тілде үйрендік және де қосымша білім алдық. Ол осы академиялық ұтқырлық және де бағдарламасының ерекшеліктері осы. Студенттерге ең тиімді, иә, осы ұтқырлық бойынша білімді жетілдіру, үйрену, тәжірибе алмасу. Және басқа елдің адамдарымен танысады, мәдениетімен танысады, өздеріне жаңа достар тапты, иә. Ол да қазіргі кезде біз әлі күнге дейін мысалы араласамыз олармен. Ол жерде біз мысалы өзіміздің университет жайлы, еліміз жайлы таныстыратын болсақ, олар өздерінің мемлекетіндегі мысалы бір ерекшеліктермен бөлісті. Ол да бізге өте жақсы әсер қалдырды. Сонда енді сол кезде барған кезде өзіңіз бірге бардыңыз ба осы Германияға?
Я біз Польша мемлекетіне бірге студенттермен бардық. Мен сол жерде 5 ай көлемінде бірге болдым. Тамақтану жағы, жататын жер тегін болды ма сіздерге? Жататын тамақтану бойынша ол жерде тегін емес, бірақ та ол жерде бізге өте аз мөлшерде біз жалақы төледік. Төледік, бірақ бізде жалақы мөлшері өте жоғары болды. Соған байланысты бізде мүмкіндіктер болды. Мысалы, тегін апарып алып келу. Басқа университеттерге апарып. Тіптеген жерлеріңізге. Иә, өздері апарып алып келеді. Ол енді өте жақсы. Біз мысалы жүрген жоқпыз, қайда барам, қалай барам. Тәжірибе орнына автобус алып келеді. Және де бастапқы кезде біз енді ең алғаш келген кезде бізді жақын қалаларға тегін апарып саяхаттады. Ал тәжірибені қай жерден, қай қаладан өтті? Инавроцлав қаласындағы Агрес компаниясы, ол GS Fresh британдық компаниясының филиалы болып табылады. Астанасынан алыс жер ма? Астанасынан 4 сағаттық жер Варшавадан. 4 сағаттық жер Варшавадан. Варшавадан 4 сағаттық жер. Өте жақсы жерде орналасқан, және де манағы айтып өткен технологиясы өте жақсы дамыған. Және де бірден мысалы, жинағаннан көкөніс дақылдарын жинағаннан кейін бірден оны дүкен сөрелеріне жеткізуге мүмкіндік бар. Өйткені бірден тазалайды, өлшейді сол жерде, маркировка, этикетка барлығы сол жерде жасалады. Керемет екен. Фариза енді осы бағдарламаны пайдаланып, міне мектеп бітіретін оқушыларымыз бар, ата-аналарға деген сияқты халыққа жалпы қандай тілек айтып кетесіз? Айтатын тілегім енді ең алдымен тілектерге қорықпаңыздар дейміз осы ауыл шаруашылық мамандықтарын таңдауға. Өйткені мен де өзім кезінде кішкене қандай бағытқа барам, қандай саланың маманы болам деген сұрақтар әрине туындады. Иә, кішкене болды, бірақ қорыққан жоқпын, осы саланы таңдадым. Кейбіреулер айтады, мысалы, қыз баласын өте қиын дейді, олай емес. Өзім де мысалы аталарым менде агроном, механизатор болып жұмыс істеді зейнеткерлік жасқа дейін. Сондықтан осы саланы таңдауға шешім қабылдадым, оқыдым. Мысалы, магистратураны аяқтадым қазір енді. Жоғарғы оқу орнында сабақ берем студенттерге. Олай да болады. Мысалы, жоқ, мен осы салада шаруашылықта өз қызметімді бастағым келеді, үйренгім келем дейтін студенттерге де әрдайым жол ашық. Өйткені бізде осы ауыл шаруашылық бағытындағы барлық мекемелердің мамандары, басшылары, студенттерге ешқашан мысалы бізге болмайды, көруге болмайды деген ондай жоқ. Шектеу қойылған. Шектеу қойылмайды. Иә, әрдайым бізге ашық, және де үйренуге, көруге, және өзін әрқарай дамытуға мүмкіндіктер бар. Студенттеріміз де бізде осы салада көп жетістіктерге жетті. Оның барлығын атап өтуге болады. Қорықпау керек, бару керек, осы мамандықтарды таңдауға өзім кеңес берем. Бұл енді былтырғы жылға қарағанда биотехнология және азық-түлік өнімдері мамандықтары бойынша шекті ұпай 50 ұпай былтырғы жылында қалды. Ал агрономия, өсімдік қорғау және карантин, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы, орман шаруашылығы және орман ресурстары мамандықтарына жақында ғана қаулы бойынша 60 шекті ұпай 60 ұпайды құрайтын болады. Және де осы шектеулерге қарамастан осы мамандықтарды таңдауға кеңес береміз. Өйткені сіздерде әрдайым жұмыс бар. Және де осы мамандықты ауыл шаруашылық бағытындағы мамандықтарды аяқтаған студенттерге, мысалы, ауылды жерге барам дейтін болса, иә, аудандық жерлерде міндетті түрде қызметтік көлік беріледі, үй беріледі. Жағдайлар өте жақсы жағдайлар жасалады. Сондықтан да олардан қорықпау керек, бару керек, үйрену керек. Және де ауыл шаруашылығын, облысымыздың ауыл шаруашылығын дамытуға барлық тілектерді шақырамын. Атсалысу керек дейсіз ғой. Әрине, атсалысу керек. Енді сіздердің мамандықтарыңызды бітірген студенттер магистратураға жалғай ала ма? Магистратураға жалғауға бола ма? Әрине, болады, бірден болады. Өйткені мен өзім мысалы оқуда бакалавр агрономия мамандығы бойынша бакалавриатты аяқтағаннан кейін бірден осы мамандық бойынша ары қарай магистратураны тамамдадым 2 жыл. Және де бізде қазір университетте агрономия, атап өткен биотехнология, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы бағыттары бойынша магистранттарды даярлаймыз біздің оқу орнында. Сонымен қатар, егер де басқа жерде оқимын, басқа оқу орнында, немесе шетелдің магистратурасын оқимын дейтін балаларға әрине жол ашық. Өздерінің еріктері, өздері таңдау жасайды, әрі қарай оқуларын жалғастыра алады. Және де мысалы бізде қазір серпін 2050
мәңгілік ел жастары индустрияға бағдарламасы бойынша көп студенттер оқып жатыр. Оларға да айтатынымыз, осы мамандықтарды аяқтағаннан кейін магистратураға түсуге болады. Жалпы осы солтүстік Қазақстанда жұмыстарын жалғастыруға үйренуге мүмкіндіктері бар. Сондықтан әр қазіргі кезде енді жалпы сапалы білім алуға көптеген жағдайлар жасалып жатыр. Соның барлығын қолдану керек, қорықпау керек, әрі қарай жүре беріңіздер дейміз. Және де көрермендерге айтатынымыз, енді осы жаман әдеттен аман есен құтылайық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әрдайым тек қана жақсы күндерде жолға берейік дейміз. Фариза Қайырғалиқызы, алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін біз сізге алғысымызды білдіреміз. Алдағы жұмысыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.kizilzhartovy.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.